Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Сіздерді орталық коммуникациялар қызметінің кезекті брифингіне қайта қошқанымызға өте қуаныштымыз. Қыз-келіншектерді апаларымызбен, аналарымызды тағы да өткен аптадағы басты мерекемен тағы да құттықтаймыз. Алдағы апта әлеуметтік экономикалық саясат аясындағы басты мәселелерді шешу, ұлттың бәсекеге қабілеттілігін арттыру және осы бағыттағы мемлекет басшысының нақты тапсырмаларын орындау белгісімен өтеді. Өзіңізге белгілі болатындай, қазіргі әлемдегі жұмыссыздық тұрақсыздықтың басты ошағы болып табылады. 2008-2009 жылдары әлемдік дағдарыс кезеңінде біздің елде жұмыспен қамту саласында мол тәжірибе жинақталғаны баршаңызға мәлім. Бүкіл әлем, оның ішінде дамыған еуропалық мемлекеттерде дағдарыстың кезекті толқыны алдында түрлі әлеуметтік топтарды қолдау бойынша бюджеттік шығындарды едәуір қысқарту шағында Қазақстан әлеуметтік қолдауға бөлінетін шығындарды анағұрлым арттыруда. Ұлттың бәсекеге қабілеттілік қағидаттарын дамыту мақсатында қазақстандықтардың прагматикалық көзқарасы мен кәсіпкерлік қасиеттерін барынша қолдай отырып, біздің мемлекет кәсіби ынталандыру мен өсіп-өнуге барынша жол ашуда. Осы орайда бүгін 11 наурызда Қазақстан Республикасының премьер-министрі Серік Ахметов жол картасы бағдарламасы бойынша жұмыспен қамтудың іске асырылуы мәселелері жөнінде кеңестің кезекті мәжілісі өтетінін хабарлаймын. 12 наурызда Қазақстан премьер-министрі Серік Ахметов төрағалығымен үкіметтің отырысы өтеді. Оның барысында кәсіпкерлік пен бизнес ахуалды жақсарту мәселелері талқылану жоспарланған. Сонымен қатар 12 наурызда экономикалық саясат жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтеді. Отырыс барысында әлеуметтік экономикалық даму, зейнетақы жүйесін жетілдіру, жаңа ақшалай несиелік саясат пен жаңа бюджеттік саясат тұжырымдамасы сияқты маңызды мәселелер талқыланбақ. 14 наурызда Қазақстан премьер-министрі Серік Ахметов Алматыға жұмыс сапарымен барат. Ол сапар барысында кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы мен нақты секторлар нысандарына ат басын бұру көзделіп отыр. Алматыға сапары барысында үкімет басшысы іскерлік топтар өкілдерімен кездесіп, мегаполистің даму мәселелері бойынша мәжіліс өткізеді. Қазақстанда алғаш рет кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы Алматыда 2012 жылдың 1 қазанында ашылған болатын. Қызмет көрсету орталығы кәсіпкерлер үшін өте ыңғайлы әрі тиімді бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істеп келеді. Жалпы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығының ашу мақсаты Қазақстанда мемлекет пен бизнес арасындағы өзара әрекеттестіктің инфрақұрылымын алға қарай ілгерілету, шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуды қолдау және бұл дегеніміз кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігін арттыру жолындағы маңызды қадамдардың бірі болып табылады. Құрметті әріптестер, 14 наурызға Қазақстан премьер-министрінің бірінші орынбасары, өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаевтың Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапары көзделген. 15 наурызда Мәскеуде тәуелсіз мемлекеттер достастығы экономикалық кеңесінің 57 отырысы өтеді. Қазақстанның үкіметтік делегациясының қатысуымен өтетін отырыс барысында 2020 жылға дейінгі ТМД қатысушы мемлекеттердің инновациялық ынтымақтастығы мемлекетаралық бағдарламасының іске асырылу барысы туралы мәселелер қарастыру осы кеңестің барысында қарастыру көзделген. Құрметті әріптестер, өздеріңізге белгілі болатындай, мемлекетімізде экономикалық бұзушылықты қылмыстық кодекстен алу немесе қылмыссыздандыру мәселесі кеңінен талқыланып келеді. Осы орайда 13 наурызда Қазақстан парламенті мәжілісінің пленарлық отырысы аясында қаржылық экономикалық қылмыстарды алдағы уақытта қылмыссыздандыру немесе декриминализациялау мәселелері бойынша Қазақстан Республикасы әділет министрі Берік Имашевтың депутаттар алдында сөз сөйлеуі жоспарланған. Алдағы аптада билік партиясының бағыты бойынша да маңызды іс-шаралар атқарылмақ. Атап айтар болсақ, 13-14 наурызда Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің Қызылорда облысына жұмыс сапары көзделген. 15 наурызда Қазақстан Республикасының үдемелі индустриалды инновациялық дамытудың мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылатын жобалар мен жұмыс істейтін нысандар бойынша азаматтарды бірыңғай қабылдау республикалық акциясы ұйымдастырылатыны баршаңызға мәлім. Аталмыш іс-шара Нұр Отан Халықтық Демократиялық партиясы мен Қазақстан индустрия және жаңа технологиялар министрлігімен бірлесе отырып атқарылады.
13-15 наурыз күндері Хельсинки қаласында, Финляндияда кезекті Қазақстан-Финдік бизнес-форум өтеді. Бизнес-форум жұмысына Қазақстан Республикасының қоршаған ортаны қорғау министрі Нұрлан Қаппаров, құзырлы министрліктер мен ведомстволардың өкілдері және еліміздің іскер топтарының өкілдері қатысады деп жоспарланған. Өздеріңізге белгілі болатындай, 2009 жылдың наурыз айында Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Финляндияға мемлекеттік сапары орын алған болатын. Өткен жылы 2012 жылы Қазақстан Хельсинки қаласында өзінің елшілігін ашқанда болатын. 13 наурызда Астанада ұлттық статистика жүйесін нығайту жобасы аясында Қазақстан Республикасы статистика жөніндегі агенттігінің төрағасы Әлихан Исмаилов, Германия Федеративтік Республикасының статистикалық офис президенті Родерих Эгелермен кездеседі деп күтілуде. Естеріңізде болса, орталық коммуникациялық қызметінің брифингінде агенттік төрағасы Әлихан Исмаилов агенттіктің осындай халықаралық ынтымақтастықты нығайту арқылы алдағы уақытта әлемдік әдіснама мен тәжірибеге сәйкес статистикалық мәліметтерді өңдеу технологиясының сапасын одан әрі арттыруға ерекше назар аударатын жөнінде осы мінбеден айтқан болатын. 15 наурызда Астанада Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттігі Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасымен бірлесе отырып Астанада мемлекеттік қызмет саласындағы аймақтық хабтың құрылтай конференциясын өткізеді. Конференцияға 30-дан аса елдердің өкілдері, сонымен қатар Еуропалық одақ, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы, USAID, Дүниежүзілік банк өкілдері қатысады деп күтілген. Аймақтық хабтың басты мақсаты бұл Орталық Азия мен тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдер үшін мемлекеттік қызмет саласында үздіксіз білім мен тәжірибе алмасу үшін институционалдық негіз құру. Естеріңізге сала кетейін, Астанада мемлекеттік қызмет саласында білім және тәжірибе алмасу туралы аймақтық хаб құру бастамасы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауына ие болып, елбасының тапсырмасын іске асыру бойынша тиесілі іс-шаралар жоспары да бекітілген болатын. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттігінің баспасөз қызметі осы конференцияға қатысамын деген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерін тіркеуге өз дайындығын білдіруде.